Областық төтенші жағдайлар департаментінің бастығы Рамиль Камаловта қарамағындағы нәзік жандыларды келе жатқан мерекемен құттықта бірқатарына адал еңбектер үшін грамоталар табыс етті. Мерекелік қошеметке е болғандардың арасында осы департаменттен құрметті демалысқа шыққан нәзік жандылар да бар. Құтқарушы мамандығының мәртебесі биік. Өйткені олар тұрғындарды төтенше жағдайлардан аман алып қалудың қамында жүреді. Осы салада бүгінде ер адамдармен қатар нәзік жандылар да еңбек етеді. Осындай жандарды төтенше жағдайлар департаментінің бастығы Рамиль Камалов жаймашуақ мерекемен құттықтап бірқатар қызметкерлерді адал еңбек үшін марапаттады. Құтқарушылардың қатарында адам жанының арашасы ақ халатты абзал жандар да бар. Екінші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінің фельдшері Салтанат Айтмағамбетованың осы қызметке келгеніне небәрі 5 ай болыпты. Жауапты мамандықты таңдаған бойжеткен адамдарға қол ұшын беріп, көмекке келуге әрқашан дайын. Ауысымға түскен жұмыскерлерді тексереміз, яғни артериялық қан қысымдарын, алкотестермен қал жағдайын тексереміз. Менің ойымша қоғамдағы маңыздысы өте зор. Біз кісілерге деген, адамдарға деген көмек көрсетеміз. Ең бастысы қиын жағдайда қол ұшын береміз. 112 жедел құтқару нөміріне қоңыраулар күндіз-түні түсіп жатады. Хабарламалардың барлығын сабырлықпен қабылдап, жедел түрде құтқарушыларға жеткізуде үлкен жауапкершілікті талап етеді. 20 жыл өмірін осы салаға арнаған Роза Нукишева осыдан 7 жыл бұрын зейнетке шығыпты. Бүгін нәзік жандыға көп жылдар бойы атқарған адал еңбегі үшін грамота табысталды. Отбасында менен өзге осы саламен өз өмірлерін әкем, жолдасым және балам байланыстырды. Бұл біздің жанұямыз үшін салт-дәстүрге айналды. Істеген жұмысымда әрқашан сақтық пен жылдамдық талап етілетін. Себебі келген хабарламаны құтқарушыларға тез арада жеткізу біздің міндетіміз. Марапаттау рәсімінен соң ер адамдар нәзік жандыларға гүл шоқтары мен сыйлықтарын табыстады. Кейін салтанатты жиын мерекелік концертке ұласты. Барлығы марапатқа осы салада еңбек етіп келе жатқан және зейнетке шыққан 20-ға жуық нәзік жанды ие болды. Жалпы бүгінде облыстық төтенше жағдайлар департаментінде 738 маман жұмыс істесе, оның 123-і нәзік жандылар екен. Мөлдір Мақышева, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.